Сақ олыңыз, эйі ішлеріңіздің адамларының мүгінде олар сізіні көрсін деп япмаңыз. Ақсалда көклердекі бабаңыздан мүкафат алып оламазсыз. Бойлеліктен садақаны бергенде еркесінің диққатыны желп етме. Бұны 200-лілер япалар. Адамлар оларыны мақтасын деп эйіліге аққында синагога ве соқақларда мақтанып юрелер. Сізге доғырсын айтам. Олар енді мүкафатларыны бүтінлей алалар. Сен садақа бергенде исе, сол қолың, оң қолың не япқанны білмесін. Сон садақаң гизлиден олсын. О вақыт эр гизли ішіні көрген бабаң сені мүкафатлар. Дуа оқығанда 200-лер кебі япма, олар синагога ве кең соқақларының көшелерінде тоқтап, эр кез көрсін деп дуа етмеге севелер. Сізге доғырсын айтам, олар мүкафатны алалар. Сен исе дуа оқығанда эвнің артындаки одасына кір ве қапуны қапатып гизли олған бабаңа дуа оқы. О вақыт эр гизли ішін көрген бабаң сені мүкафатлар. Дуа оқығаныңызда Аллаға инанмағанлар кебі сөздерні чоқ текрарлап отырмаңыз. Олар чоқ айтсам дуам ештілер деп түшінелер. Оларға ошамаңыз, чүнки бабаңыз сіз ондан сорамаздан эвел сізге не керек олғанını біле. Дуаны бойле оқыңыз. Бізім көклердегі бабамыз, сенің мұқаддес адыңны еркес сайсын. Сенің падишалығың келсін. Көкте олғаны кебі, ерде де сенің ирадең олсын. Бүгін бізге күнделік отмегімізні бер. Бізге қаршы гуна япқан адамларыны бағышлағанымыз кебі, сен де бізім саңа қаршы япқан гуналарымызды бағышла. Бізге йолдан ұрылмаға берме, яманлықтан қорчала. Егер сіз башқаларының сізге қаршы япылған гуналарыны бағышласаңыз, көктеке бабаңыз сізні де бағышлар. Аксине, егер сіз адамларыны бағышламасаңыз, бабаңыз да сізні бағышламас.